Ал Маңғыстауда уран карьеріне жақын орналасқан жасанды көлге түсуге тыйым салынды. Бүгін жергілікті әкімдік көлге апаратын барлық жолды жапты. Бірнеше жерге суға түсуге тыйым салынған белгі орнатты. Есеңізге сала кетейік, Ақтаудан 25 шақырым жерде орналасқан жасанды көлдің адам өміріне аса қауіпті екен бұған дейін де айтқан болатынбыз. Себебі экологтар судың құрамында химиялық заттардың шамадан тыс екенін анықтады. Соған қарамастан тұрғындар осыған дейін көлге шомылып жағасында демалып келді. Экологтар судың құрамында тұз көп, жаңа басқа да металдар, шамадан тыс металдар бар дегесін, біз аудан әкімдігі тарапынан мынандай белгілер қойып, содан кейін барып қазір ғана төрт жерде осы көлге келетін автокөлік жолдары бар екен, солардың бәрін мынандай ор қаздырып, мүмкіндіктерін шектеп жатырмыз енді.